Assalamu alaikum, hurmetli körermen. Jıl basında Kazakstan Respublikası'nın kibir zanlamalı aktilerine karjı narığı, mikrokarjılık kizmet pen salıq saluda rettiu jene damıtu meseleler boyunca özgerisler men toluqturular engizu turalı zan küşüne endi. Osıgan balanstı, kirisi küngörüs dengeyinen tömen kazakstandıktarga kepilsiz kredit berilmeytin boldı. Al biyıl en tömenki küngörüs dengeyi 1-ci sәуірден bastap 32668 denge mölşerinde bekitilgeni belgili. Yağını tabısı osu somadan aspaytın tırgındarga kredit beruge tıyım salındı. Qayırlı keş qımbatlı körermen, bul baspanağa bağıt bağdarlamasy jäne efir tizginçisi men Däulet Төлеутайұлы. Bugünkü bağdarlamamızda banktın qarız alushıga qanday jağdayda kredit bermeytini jayında aytamız. Nesi aluğa kedergi bolatın faktorlardı tizbeleymiz. Sondayaq nätijeli jumıspen qamtudı jäne jappay kasipkerlikti damıtudıñ 2017-2021 jıldar арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасының мүмкіндіктерін көрсетеміз. Ендеше алдағы жарты сағат ішінде бізбен бірге болып, өзіңізге керекті ақпаратты түртіп отырыңыздар. Біздің WhatsApp нөмірімізде жұмыс істеп тұр. 8-747-575-76-30 нөміріне видео сауалдарыңызды жолдауға болады. Birinci Nesiye Bürosu'nun mälimetinşe, Kazakstan'da 9 milyondan astam adam ekonomikalık belsendi topka jatat. Olardın içinde 1,7 milyon adam mülde nesiye almağan ekin. Kanday baktı jandar ya? Nesiyesi joktarın denin 18-22 jas aralığındağı jastar men 45 jastan asqan egde adamdar quraydı. Al elimizden kalgan 7,5 milyon azamatının banktar men basqa da karjı uyumdarında nesiyesi bar. Yağını Kazakstan halkının jartısına juğı banktar мен басқа да қаржы ұйымдарына қарыздар деген сөз. Сондықтан 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап елімізде тиісті заң қабылданып, кейбір азаматтарға бұдан былай кредит берілмейтіні белгілі болды. Заңға сәйкес кірісі күнкөріс деңгейінен төмен, яғни табысы 32668 теңгеден аспайтын қазақстандықтар кепілсіз несие ала алмайды. Сондай-ақ жұмыссыз жүргендерге де кредит жоқ. Себебі 2-ші деңгейдегі банк қарыз берер алдында міндетті түрде соңғы 3-12 ай аралығындағы ресми табысты көрсетуді талап етеді. Бұл шешім азаматтардың несиеге белшесінен батпауы мен тұтынушылық кредиттер өсімі үшін қолға алынған. Бұдан бөлек 1-ші қаңтардан бастап банктерге азаматтардың кредит бойынша берешегі 90 күннен асып кеткен жағдайда комиссия есептеуге тыйым салынды. Мұндай жаңашылдық кепілсіз берілетін тұтынушылық кредиттер бойынша қарыздың тұрақты өсуін шектеуге ықпал етеді деп көзделген. Осы орайда тілшіміз Райхан Нұрсаятқызы халықтың банкке несие алуға қаншалықты жүгінетіндіктерін білу мақсатында сауалнама жүргізген еді. Сол бейне материалға зер салайық. Несиеден мен негізі квартира алуға, телефон алуға заявка бердім. Талай рет маған негізі отказ келді. Мүмкін ақшаның жетпеуінен болатын шығар мүмкін. Мен кредит алған емеспін. Болды, иә? Менде пенсионы жоқ. Енді кредит төлемегенсең бермей қояды ғой кредитті, иә? Болды. Төлемей жағдайым келмеген кезде төлемей тұрмын. Сонда бермейді кредит. Жоқ, алған емеспін. Отказ да болған жоқ. Өткені мен білем өзімнің жағдайымды, мен ол несиені төлей алмаймын. Мен бірінші кредит алдым, екінші кредит алған кезімде отказ келді. Себебі бірінші кредитім болғандықтан екіншісіне отказ берді деп ойлаймын. Халықтың пікірінде білдік, қайткен күнде де банкке жүгінетін халықтың қарасы көп екенін байқадық. Әдетте банк кредит берілмей қалған жағдайда оның себебін түсіндіре бермейді. Ал оның себебі көп болуы мүмкін. Несиенің берілуіне кепіл болатын басты факторлардың бірі несие тарихы. Ол нашар болса, банк кредит беруден бас тартуы да мүмкін. Негізінен кредиттің берілмеуіне негізгі басты екі себеп бар. Біріншісі нашар несие тарихы, яғни несие алушының мерзімі өткен кредиттері болса, борышкердің несие төленбеген күндері 180 күннен асса, банк келесіде несие беруден бас тартады. Екінші бір себеп борышкердің жалақысының аз болуы. Ұлттық банк басқармасының 292-ші қаулысы бойынша кепілсіз қарыз беретін кезде борыш жүктемесінің коэффициентін де есептеу керек. Яғни кредит бойынша бұрынғы төлемдеріңіз бен жаңа несиенің төлемі табысыңыздың 50%-нен аспауы тиіс. Көп адамда табыстары бұрынғы төлемдерін жабуға жетпейді.
жатса, банк несие беруден бас тартуы мүмкін. Ол жерде несие тарихының мінсіз болуы да көмектеспей қалады. Себебі ол борыш жүктемесіне қатысты талаптан өтпей қалуы мүмкін. Несие берілмейтін тағы да бір фактор жұмыс тәжірибесі де болуы мүмкін. Әдетте кредитке өтінім түскенде банк борышкердің қашаннан бері жұмыс істеп жатқанын да қарайды. Борыш жүктемесінің коэффициенті соңғы 6 айда болған аударым арқылы есептеледі, яғни соңғы 6 айдағы зейнетақы аударымдары. Кем дегенде 2-3 ай бойы үздіксіз аударым жасалынып отыру керек. Сондай-ақ лимиттелген несиелік картада да кредит алу кезінде әсер етуі ықтимал. Яғни сіздің несие картаңыз болса, ол кредит алуда стоп фактор болуы мүмкін. Өйткені банк сізді қазіргі кредитіңізді жабу үшін тағы бір несие алғалы жатыр деп ойлайды. Кредит берілмейтін тағы да бір себеп сіздің бір уақытта бірнеше банкке өтінім жіберуіңізде болуы да мүмкін. Егер кредит бюросы өзіне 5-тен аса өтінім келгенін көрсе, банк несие беруден бас тартуы ықтимал. Себебі бұл несиелік шоппинг деп аталады. Бұл жағдайда алаяқтық бойынша күдікке ілігуіңізде ықтимал. Сондықтан кейде банк несие беруден бас тартып жатады. Бірақ әр банктың ережелері әртүрлі, олар талаптарын өзіне ыңғайлап жасайды. Сондықтан бірі несие берсе, бірі бермеуі мүмкін. Бәріне ортақ талап жоқ. Ал енді кредит рәсімдеушінің мамандығы мен жасы шешім қабылдауға ең аз әсер ететін факторлар болып табылады. Бұлар басқа пункттерге қарағанда ең аз рөл атқарады. Статистикалық тұрғыда табысты мамандықтар мен салалардың бар екені түсінікті, бірақ бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтіндерге сенім көбірек болады. Бүгінгі тақырыпты одан әрі жалғастыру үшін студиямызға еліміздегі банктердің бірінің сатулар бойынша менеджері Ғазизбек Жаннұрды шақырып отырмыз. Жаннұр ханым, студияға қош келдіңіз. Уақытыңызды бөліп, бізге енді жиналып қалған сауалдарымыз өте көп. Әсіресе бұл сауалдарды біздің тұрақты көрермендеріміз WhatsApp арқылы қойып жатады, Instagram-дағы біздің баспанаға бағыт парақшасында да пікір қалдырып жатады. Менің бірінші қоятын сұрағым, банкке кредит алу үшін өтінім берушілер көп пе? Жалпы мынау коронавирус деп жатырмыз, пандемия халықтың несие алуына қалай әсер етті? Керісінше көбейді ме, әлде несие алушылар азайды ма? Март айынан бастап несие алушылардың саны күрт азайды. Өйткені көп адамдардың зейнетақы жарнасы бойынша аударымдар тоқтатылған. Жұмыс берушілер көбінесе пенсионный зейнетақы жарнасын аудармай отыр. Оларды белгілі бір себептермен үкімет салық төлеуден босату бойынша. Енді қараңыз, пандемияға дейін және пандемиядан кейін деген екі түрлі өмірді қарастырып көрекші. Пандемияға дейін сіз енді сату менеджерсіз, сіз өзіңіз неше адамға бір күнде дейін ба, әлде бір аптаның ішінде орта есеппен неше адам несие алды? Ал пандемиядан кейін қанша адам болды? Шамамен. Шамамен, егер де 2019 жылды есептейтін болсақ, күніне мен өзім жеке менеджер арқылы кепілсіз кредиттен несиені 4-5 кредит күніне беретінмін. Күніне? Күніне. Бұл енді бір айға орташа сіздің жұмыс күніңіз 24-25 күн дейтін болсақ, 100-ден артық адам. Иә. Yeah. Yeah. Ал пандемиядан кейін қалай өзгерді? Пандемиядан кейінгі өзгерген жағдай осы март айынан бастап аптасына 2 рет. Аптасына 2 адам, айына 8 адам. Бұл дегеніміз кәдімгіндей несие алушылардың саны күрт азайды. Бұған бас себеп не болуы мүмкін? Елдің қаржылық сауаты артты ма, әлде керісінше табысы азайып кетті ме? Жаңағы айтып жатырмыз, біз минималды күнкөріс деңгейі 32668 теңгеден аспайтын ел азаматтарына несие берілмейді дедік. Сіздердің банктеріңізге келетін адамдар сонда осы уақытқа дейін 32668-ден төмен алып келгені ме, әлде керісінше халық кредиттік нәрсеге жоламайтын болды ма? Халықтың негізінен кредитті алғылар келет, банк отказ береді. Жаңағыдай сіздің атап өткен шарттар бойынша зейнетақы жарнасының аз болуы, долговая нагрузка дейміз, қарызының деңгейінің көп болуы, рефинансирование, қайта қаржыландыру жасағылар келеді. Оған кісілердің, клиенттердің табысы жетпей жатады. Және де пандемия кезінде жаңа айтып өттім, соңғы 6 айлық зейнетақы аударымдары да әсер етеді, солай ғой?
Основной фактор. Иә, негізгі факторлардың бірі осы. Бізде Айбарша әлім есімді көрерменіміз Инстаграмда сауалын жолдаған екен. Менің 500 000 теңге лимиті бар несие картам бар. Дәл қазір ұялы телефон алу үшін банктен қосымша несие рәсімдей аламын ба? Маған шамамен тағы 500 000-дай қаражат алу керек деді. Құдай ау, соңғы үлгідегі телефонды алғалы жатыр ау деймін, бұл кісі миллионның төңірегінде тұратын. Аха. 500 000 теңгені ақшалай ма, товармен алмақшы бұл кісі мен түсінуім бойынша. Клиент өзінің зарплатасын табысын көрсетпеген. Табысы бұл кісінің егер кредитный карточкасы 500 000 болса, айына 50 000 теңге ай сайынғы төлем деп есептеледі. Ай сайынғы табысы кем деген кезде 80-90 000 теңгеден көп болу керек. Кредитті карталардың бір ерекшелігі 500 000 теңге болса, шотында 500 000 теңгені бір айда жаратып, келесі айда қайттан алып, қайттан сала береді. 500 000 теңге бұл кісіде ылғида 500 000 теңге банкке қарыз болып есептеледі. Яғни жаратып үйреніп қалған ғой, сол айналып жүре береді дейсіз ғой. Айналдырып 500 000-ды ай сайын ұстай береді. Жақсы, банкке барып запрос жіберіп көруге болады. Аха, Жаннұр ханым, телефон яғни WhatsApp-қа да сауал келіп түскен екен. Өткен аптада автонесие алайын деп банкке өтініш тастасам, маған мақұлдау келмеді, яғни отказ келді дейді. Тұрақты жұмысым бар, жалақым бар, мерзімі өткен, өзге несиелерім болмаса да маған отказ келді. Бір уақытта бірнеше банкке өтінім жіберген едім. Сол себептен банк несие бермей қоюы мүмкін бе дейді. Ол туралы мен жаңа айтып өттім. Осы әрекет қаншалықты әсер етеді? Шынымен де теріс әсері бар ма? Негізгі факторлардың бірі болып есептеледі. Бір уақытта бірнеше банкке өтінім тастаған уақытта ол кредитный бюро барлығын көрсетіп тұрады. Уақыт-уақытымен көрсетеді ғой. Мысалға, сіздің банкке барып 12-де бардым делік, мен 2-де барам, тағы одан шығып түстен кейін 4-те барам, кешке қарай 5-те барам, соның барлығы көрініп тұрады. Барлығы ашық, айқын көрініп тұрады, минут секундына дейін. Одан кейін онлайн жіберілген запростар кредитный бюрода тоже көрсетіліп тұрады. Құрметті көрермендер, көрдіңіздер ғой, сіздер банк менеджерін сонымен қатар банктік жүйені алдай алмайсыздар деген сөз. Бірінші кредиттік бюрода барлығы айқын көрініп тұрады. Сондықтан да несие алатын болсаңыздар, нақты бір банкке барып, нақты шешім қабылдаңыздар, иә. Айғаным 88 логинді көрерменіміз Инстаграмға сауалын жолдаған екен. Уақытша жұмыссызбын, банктен кепілсіз несие аламын ба дейді. Уақытша жұмыссыз. Уақытша жұмыссыз, бірақ жұмыс қашан жұмыс болатыны белгісіз енді. Уақытша белгісіз. Иә. Сондықтан уақытша кредит беру тоқтатылады. Бізде уақытша бере алмаймыз дейсіз ғой кредитті. Айғанымға тоқтатады уақытша. 6 айға кем дегенде пенсионный начисление болу керек, аударымдар керек. Түсіндіңіз ғой, Айғаным ханым, сізге жұмыс істеу керек. Ал енді кредитті алмауға барынша тырысыңыз. Жалпы қазір орта есеппен процент деп жатамыз ғой. Жылдық мөлшерлеме дейміз. Сыйақы мөлшерлемесі деп жарнамаға банктер әдемілеп көрсетеді де, сөйтсек ол сыйақы деген ол банктің подаркасы екен ғой, банк өзін алып жатқан сыйақы екен. А бізде ол жарнаманы көргенде бізге бір сыйақы беріп жатқан сияқты көрінеді. Сол орташа сыйақы қазір процент қанша болып тұр? Шамамен. Олар бөлінеді екіге. Иә, айта беріңіз. Зарплата алатын клиенттерге, зарплатты басқа банктен алатын клиенттерге деп екіге бөлінеді. Енді айлық табысын алатын адамдар, ол бізде маркетинг тілінде айтатын болсақ, ол лоялды клиенттер, дұрыс қой? Себебі айлық сомен түсіп жатыр, сол сіздердің банктеріңізге барады, банкоматқа барады, карточканы пайдаланады дегендей, сіздерге ол проценті төменірек болады. Қанша процент? 17-ден басталады. 17-ден басталады. Ал енді айлығы жоқ адамдардың проценті? Айлығы басқа банктен алатын кісілердің проценті 18-ден басталады. Годовая эффективная ставка 18-ден жоғары. 18-ден жоғары. Ұлттық банк бекіткенде 56%-ке дейін бара береді, иә? Басқа банктерде бара беретін естідім. Көрермендер, ескертейін, бізде Ұлттық банк бекіткендей елдегі максималды процент 56%-ке дейін барады. Сондықтан да сіз банктен несие алар кезде жаңағы айтқан сыйақыны, ол сізге беретін сыйақы емес, ол банктің алатын сыйақысы. Сондықтан процент деген нәрсеге мән беріңіздер. Тағы да бір сұрақ, кірісі күнкөріс деңгейінен төмен қазақстандықтар кепілсіз несие ала алмайды деп айтып жатырмыз. Сол қаншалықты рас? Кейде бізде болады, бір заң қабылданады, шын мәнінде іске аспай жатады. Ал енді дәл осы заң іске асып жатыр ма? Іске асып жатыр. Өйткені бұл кредитті алған кезде олар қайтара алу керек. Ол қанша пайызда қайтараланатынын банк қанша сұрақтар қою арқылы шешім қабылдайды. Түсінікті.
Жаннұр ханым, уақыт бөліп студияға келгеніңізге рахмет, алғысымызды білдіреміз. Алда уақытта банктерге қатысты, осы процент несиеге қатысты сауалдарымыз болып жатса, сізді тағы да міндетті түрде студияға шақырамыз. Құрметті көрермендер, бізге біздің сауалдарымызға жауап берген банк менеджері Ғазизбек Жаннұр болды. Ал дәл қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік. Халықтан сауал бөлімінде Instagram әлеуметтік желісіне жиі келетін көрермен сауалдарына жауап береміз. Соңғы уақытта еңбек бағдарламасына қатысты сауалдар көптеп түсуде. Мәселен, Гүлсім есімді көрерменіміз мемлекеттік еңбек бағдарламасы бар деп естідім. Ол қандай бағдарлама? Оның жұмыссыз жастарға қандай мүмкіндіктері бар деп сұраса, Қойшыбайұлы Мағжан есімді келесі көрерменіміз еңбек бағдарламасы арқылы кәсіпкерлікті дамыту үшін кредит алуға бола ма деген сауал жолдаған екен. Тағы да бір көрерменіміз 9696 WhatsApp нөмірі, яғни соңғы телефон нөмірі WhatsApp-ымызға жолдаған екен. Бастау бизнес жобасы еңбек бағдарламасына енеме, кәсіпкерлік негіздеріне оқығым келеді. Ондай мүмкіндіктер бар ма деп бізге сауал жолдаған екен. Бұл сауалдардың жауабын алу үшін Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне хабарласқан едік. Бүгін көрермен мен желі қолданушыларының сауалдарына сол құзырлы органның халықты жұмыспен қамту департаментінің бас сарапшысы Қапан Рауан Азамат қызы жауап береді. Еңбек бағдарламасы аясында жастар практикасын орналасуға болады. Бұл ұзақтығы 6 айды құрайды. Қоғамдық жұмыстарға және әлеуметтік жұмыс орындарына орналасуға болады. Және биылдан бастап оқуды жаңадан тәмамдаған жастарға алғашқы жұмыс орны және ұрпақтар келісімшарты жобасы іске қосылды. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы халықты нәтижелі жұмыспен қамтуға, жәрдемдесуге және азаматтарды кәсіпкерлікке тартуға бағытталған. Биылғы жылдың 9 айында бұл бағдарламаға 526 мыңнан астам адам қатысты. Ол арқылы 338 мың адам жұмысқа орналастырылса, оның ішінде 189 мыңнан астам адам тұрақты жұмыс қатырды. 2017 жылы басталған мемлекеттік бағдарлама еңбек нарығының қажеттілігін ескере отырып, техникалық және кәсіптік білімі бар кадрларды даярлау, қысқа мерзімді кәсіптік оқыту, еңбек ресурстарын қайта даярлау, бизнес бастау жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздеріне оқыту, ауылдық елді мекендерде шағын кредит беруді кеңейту, жаңа бизнес идеяларды іске асыруға мемлекеттік гранттар беру сияқты бірқатар міндеттерді қамтиды. Ал енді әлеуметтік желіге келген өзге де сұрақтарға тоқталайын. Мағжан есімді келесі көрерменіміз еңбек бағдарламасы арқылы кәсіпкерлікті дамыту үшін кредит алуға бола ма деген сауал жолдаған екен. Сондай-ақ бағдарламамызға келген сауалдардың бір парасы бастау бизнес жобасына қатысты екен. Маман жауабына кезек берейік. Бастау бизнес жобасы бойынша барлық жұмыссыз азаматтар, өзін-өзі жұмыспен қамтылған азаматтар және үкімет айқындаған жұмыспен қамтылған азаматтардың жекеше санатындағы азаматтар қатыса алады. Ағымдағы жылы оқуға жолданған азаматтардың саны 33 мың адамды құрайды. Сонымен биылғы жылғы жоспар орындалды. Оның ішінде 6 мыңға жуық адам өзінің жеке ісін бастады. Осы орайда айта кетейік, мемлекеттік бағдарлама аясында жыл басынан бері жаппай кәсіпкерлікті дамыту үшін 39,5 миллиард теңге сомасына 9692 микрокредит берілді. Сондай-ақ бағдарламаға қатысушыларға жаңа бизнес идеяларды жүзеге асыру үшін 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 38 мыңнан астам адам мемлекеттік грант алды. Ағымдағы жылдың 1 қазанына 29 мыңға жуық грант бөлінді. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі бағдарламада кеңселерді жалға беру мәселелеріне тоқталып, кімдердің нотариус қызметін тегін және жеңілдікпен ала алатынын айтамыз. Ендеше әдеттегідей дүйсенбі сағат 20:30-да баспанаға бағыт бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Үйлі болайық, күйлі болайық.